Армысыздар, қайырлы күн қазақ елі. Бүгін бір экстраны хабарлама жасайын деп отырмын. Бүгін 15 сәуір. Қазақстанда бірінен бірі өткен сұмдықтар болып жатыр. Бұны жасап жатқан және Қазақстанның өзінің күш құрылымдары, өзіміздің қазақтың азаматтары. Мен осы бір жарты жыл бұрын, 3-4 ай бұрын Заңғар Қасенов деген адам заңсыз сотталып жатыр, қарағандылық деп видео шығарған болатын. Сол азаматты заңсыз Қазақстанда 12 жылға соттап отыр. Соны бүгін ол қарағандылық азамат қой. Павлодардың қазір несінде тергеу изоляторында жатыр. Сол жерде оған кеше бір қағаз алып барыпты, қол қойыңыз, тергеушінің постановлениесі депті. Ол айтты, мен адвокатсыз қол қоймаймын депті. Содан бүгін Қарағандыдан келген тергеуші Кенжетаев деген кеше келген ғой. Сол Кенжетаев деген тергеуші бүгін ОМОНды жіберіп, тергеу изоляторынан ОМОНдарды жіберіп, ОМОНдар тепкілеген, оны тепкілеп бір Павлодардың полиция бөліміне алып келген. Сол жерден тікелей онлайн қарағандылық прокурор тергеушімен сот болған. Сол кезде ол мен қол қоймаймын, менің міндетті түрде бұл постановлениені алуға жанымда адвокатым болу керек деген. Сөйтсе ОМОНдар тепкілеп бытшын шығарған. Ол жерде тергеуші Қарағандыдан келген Кенжетаев отырған жанында, тағы Павлодарлық па тағы бір тергеуші болған жанында. Ал ана жерде Қарағандының прокуроры, тергеушісі онлайн сотта отырған қарағандылық прокурор мен тергеуші соны тепкілеп жерге құлатып, тепкілеп жатқанын көріп, үн-түнсіз соған келісіп отырған. Мынау деген сұмдық жағдай. Жалпы Заңғар Қасенов деген азамат бұрын министр экология Зульфия Сүлейменованың советнигі болған. 22 жылы бұған 2 рет покушение болған. Бір видеосы ол Қарағандыда кәдімгідей телевидение салған, атпақшы болған, бұны оқыты ембеген сол кезде. Ол адамда қазір параллельный сот болып жатыр. Ол параллельный сот болып жатқан, ол атқан адам айтып жатыр екен, мен естуімше қоқандық жасап отыр екен полиция күш құрылымдарына. Сендердің тапсырыстарыңмен мен атқызды деп, сендер заказ берді деп айтам деп. Ең шын айтқанда Заңғар Қасенов полиция күш құрылымдарына Қарағандының неудобный адам болғанда, өйткені бұл Қарағанды қаласында бұл азамат, жергілікті азамат анаша саттырмай қойған, көптеген заңсыз бизнестерге жергілікті болған соң тосқауыл болған. Менің қаламым тыныш болу керек, менің қаламда анаша сатылмау керек, басқа заңсыз бизнестер болмау керек деген. Сондықтан полицияға өте бұл тиімсіз азамат болғаннан кейін бұны 2 рет бұны атпақшы болған. Негізі енді бұл енді бір үлкен криминальный авторитет, Леха Семпалатинский секілді криминальный авторитет емес, бұл мультимиллионер емес, бұл ірі бизнесмен емес, бұл ірі бір бизнеста жүрген бір сондай бір адам емес қой. Бұған 2 рет покушение жасайтын. 22 жыл болған. 23 жылы бұны үйінен заңсыз кіріп, есігін сындырып кіріп, советник болып жүргенде бұны алып кетті. Сосын не үшін қамадыңдар деп адвокаттар сұраса айтты. 7 жыл бұрын сен бір жерде күзет істеп жүргенде пневматик пистолетпен біреуді атыпсың, сол адам арыз жаз депті. Сосын 4 ай бұны СИЗОға просто жатқызып қойған. Сосын 4 айдан кейін ол адамдармен адвокат шыққан ғой, соны олар айтқан ғой, жоға біз кезінде перемирие болғанбыз, ол ешқандай біз арызымыз жоқ десе, 4 айдан кейін бұны Қарағандының ОПГ-сы біріккен бір қылмыстық топтың басшысы қылып қолдан іс жасап шығарған. Содан 1 жылдан артық жатты, бұл жігіт СИЗОда, изоляторда 1,5 жылдай ғой деймін. Соны соттау керек, ал сол сотта, сот болды ғой. Сол кезде сотта бүкіл Қарағандының анау куәгер болған азаматтардың бәрі сөздерінен бас тартыпты. Өйткені оларды күштеп Қарағандының полициясы оларды куәгер қылдыртқан. Прокурор бар, оның үшін тергеуші бар, олардың бәрі сөздерінен бас тартқан. Сонда адвокат айтады ғой, бұл бір үлкен ОПГ-ның басшысы болса, бұл олармен енді аудио сообщение, не болмаса видео сообщение, не болмаса бұлармен телефонмен хабарласады ғой. Бірде біреумен қазір тексере алады, спутник бойымен де бәрімен тексере алады. Бірде біреумен бұл хабарласпаған. Бұл қалай сонда ОПГ-ның, үлкен ОПГ-ның қалай басшысы болады? Ол кісілердің бәріне бұл машинамен барып жүре ме? Бұл енді Израильдің Моссадтың арнайы сол спецслужбадан өткен адам емес қой. Моссадтың шпион емес. Ана оның қол астындағы пәленбай адамды сол біріккен қылмыстық топ дейтін, олар Моссадтың арнайы бір несінен өткен адамдар емес қой, арнайы жаттығуынан. Тіпті Моссадтың өзі де видеоға түсіп қалады, олардың да сообщениесін таба аласың. Бұны айтады дейді,
бүкіл қылмыстық топты бұл адам телефонсыз басқарған деп. Сіз қазіргі кезде телефонсыз қалай басқарасыз 20-30 адамды? Ешқандай дәлел жоқ, бұл адам соттап отыр ғой. Енді қазір Павлодарда қарағандылық азамат СИЗОда жатыр. Соны қолдан жасаған іспен апарып Павлодарға жауып қойды. Енді онымен қоймай, бұны прокурор мен тергеушінің алдында адвокатсыз постановлениені алмаймын десе, Қарағандыдан барған тергеуші Кенжетаев тепкілеттірген. Бөтші шығарып. Қазір неде жатыр екен? Полиция бағана алып кетті, полиция емес, скорый алып кетті, үсті басының бәрі көк-көк дейді, келіншегі сол скорыйдың алдында тұр. Сол кезде келіншегі телефон соққан ғой, мен мынандай жерлерге телефон соқты, Қазақстан Республикасының ішкі қауіпсіздігімен хабарласыпты, оларды алмай қойыпты. Павлодар облысының қаж департаментінің ішкі қауіпсіздік бөлімі деген полициялардың үстінен қарайтын бөлім қойдым. Оларды алмай қойыпты да. Сонда олар не үшін жұмыс істейді? Егер телефон соқса, тапа-тал түсте ешқандай телефонды алмайтын болса. Бұлар осындай істер істеп, қазіргі Қарағандының полициясын тексеретін СБ деген бөлімдер бар ғой. Қауіпсіздік, полицияның қауіпсіздігін соның бәрін тексеретін. Бұл кісілер мына жағдайды тексермей отыр. Бұл тікелей біздің Қазақстанның қазіргі президентіне, Қазақстанның ішкі істер министрлігіне, Қазақстанның бас прокуратурасына үлкен нұқсан келдіретін, солардың абыройына нұқсан келдіретін іс болып отыр. Бұл бір Заңғар Қасеновтың адвокаты бар. Қаншама кісі қолдап жүр. Сонда бұл адамның басында мынандай жағдай болып тұр. Мықты адвокаты бар. Мықты адвокат болғанның өзінде тепкілеп, прокурордың көзінше онлайн сотта тепкілеп, жерге жатқызып қойып, басынан теуіп, постановление қол қойғызбақшы болған. Соған Қарағандының прокуроры, тергеуші жайбырақат ана жақтан онлайн қарап отырған. Бірақ ол кісілердің пока аты жөндерін ешкім анықтай алмай жатыр. Оны енді адвокат анықтайтын шығар. Бауырлар, егер әрбір қазақтың қарапайым еңбек етіп жүрген азаматын ешқандай ұрлық жасамаған, қылмыс жасамаған, адамдарға қиянат жасамаған адамдарын күш құрылымдарына неудобно болды. Неудобно адам анаша саттырмай қойды, жасырын спирт саттырмай қойды, жасырын сауда саттық саттырмай қойды деп нақты бір адамдарға неудобный болған, полицияға неудобный болған, астыртын бізде сауда саттық жасайды, небір сондай астыртын топтарға неудобный болған адамдарды соттата беретін болса, қазағым ертең біз сияқты қарапайым адамдарды үйден кеп тепкілетіп, адвокат жалдай алмайтын адамдарды мүлде тепкілетіп әкете береді ғой. Сұмдық жағдай ғой. Заңғар Қасенов, қарағандылық азаматтардың бәрі біледі. Қарағандылықтар болса, ешкімге құмысқаның үстінен қой обал ғой деп таптамай өтетін азамат ол. Қой, мынау тірі жантық қой, бұғанда теспейік дейтін азамат. Сондай адамдарды бізді тепкілеп, 37-ші жылғы мына репрессиядағыдай, Сталиндік репрессия, 31-ші жылғы репрессия, қазіргі дәл сондай болып жатыр. 31-ші жылы, 37-ші жылы қазақтарды қалай заңсыз түрмеге тоғытып, тепкілет, дәл сондай іс-әрекет болып жатыр. Бұлардың бәрін соттата беретін болсақ, біздің прокурорлар, сондай криминальный топтарды қолдайтын прокурорлар, полиция құрылымдағы адамдар жайбырақат қарап отыратын беретін болсақ, әрбір екінші қазақты ертең соттап, дәл осындай біздің басымызға күн туады бауырлар. Мысалға, бұл жігіттің туған туысы көп, сосын адвокат жалдап отыр. Ал мүлде адвокат жалдай алмайды адамдар бар. Сонда не болады бауырлар? Сондықтан бұны есту керек, бұны үлкен министр есту керек, бұны мына президенттің жанында отырған советниктер есту керек. Халықты мемлекеттің үлкен бірінші билігінде қарсы қойып отыр. Мына істі істеп отырған прокурорлар, мына істі істеп отырған тергеушілер, мына істі істеп отырған полициялар Қазақстанның қазіргі ең үлкен күш құрылымының бірінші басшыларына халықты қарсы қойып отыр. Әдейі қасақана қарсы қойып отыр. Мемлекетті шайқалту үшін қарсы қойып отыр. Сондықтан мына видеоны бөлсіңіздер, көптеп таратыңыздар. Бұны біз тоқтатуымыз керек. Заңғар Қасенов заңсыз түрмеде отырған ақталып шығу керек. Аман болыңыздар.